Ал қазір әріптесім Лаура Биғали дайындаған жұлдыздар жарқырайды жобасын көріңіздер. Әнші Айқын Төлепберген Харри Поттерді аударған аудармашыларға неге шүйлікті? Харри деп, соң Гарри деп жазасыса болмаймаз, аттарды зачем өзгерді? Түсінбеймін осы, бізге шашалдысы бас алатын мамандар. Бұған аудармашы мамандар не дейді? Кешегі Айқынның видеосында тілді құртып жатыр, шашал десе бас алады, оның қақсы жоқ олай айтуға. Әншілердің өздері жетік білмейтін салаға сын айтуы дұрыс па? Негізі қазіргі таңда екі сөздің басын қоса алмайтын білімсіз әншілердің осындай дүниелерге араласқаны ашуландырады мені. Айқын Төлепберген Харри Поттер мен Пәлсапа тас кітабын қазақшаға аударған аудармашыларға ашулы. Онысын әнші пост етіп, бейнежазбасымен қосып, Инстаграмға шығарды. Айқын Джоан Кэтлин Роулингнің бестселлерін аударғандарды шашал десе бас алатын мамандар деп сынады. Роулинг, зачем Роулингді Роулинг деп аудар? Во-первых, Роулинг бола берсін. Потом Гарри Поттерді зачем Харри деп жазды, Харри деп, соны Гарри деп жазасыса болмаймаз, аттарды зачем өзгерді? Айқынның пікірінше, құлаққа сіңіп қалған сөздерді аударудың қажеті жоқ. Себебі Гарри деген сөз 20 жыл бойы біз Гарри деп білетірміз. Ол Гарри деп өзгертудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Себебі егер сол жаңа комментаторлардың логикасына сүйенсек, онда ағылшын тілінде қалай сол сөз айтылады, сол сөзден тікелей қазақшаға жазу керек дейді. Демек, онда Англия деген сөзді Англия емес, Ингланд деп жазу керек онда. Ингланд ауыстыру керек. Францияны француз тілінде Франция деп жазайық онда. Шотландияны Скотланд деп жазайық онда. Скотланд. Қытай мемлекеті тұр, Қытай деген орысшадан отырған ғой. Ол Джунго болу керек онда. Қытайша Джунго ғой. Индия деген Хиндустан болады. Тілімізге еніп кеткен, кіріп кеткен, миымызға сіңіп кеткен. Сонда сөздерді өзгертудің қажеті жоқ. Әнші балаларды қызықтыратын кітап та, балаларға арнап жазатын жазушы да аз дейді. Қазір қиналып жүр, да көшеге шыққанда бәрі орысша сөйлейді. Біз үйге келіп келгенде қазақша қинатып сөйлетеміз, қазақша қинатып оқытамыз. Оның үстіне миы қатып жүрген балалар ертең латын әріпі болса, онда тіпті білмейді не болатынын. Сондықтан жеңілдету керек сияқты, себебі тіл жеңіл болған дұрыс. Харри Поттер сериясының жауапты редакторы Назгүл Қожабек Айқынның бұл сыны мүлдем орынсыз деп отыр. Себебі Харри Поттер мен Пәлсапа тас кітабында қазақ тілінің орфографиялық ережесі толық сақталған екен. Қазір бұл серияның үш бірдей кітабы оқырман назарына ұсынылған. Орыс тілінде х дыбысынан басталатын сөздерді айту қиын. Олардың тіпті тілдің өзін зерделеп қарасаңыз, жалпы тіл білімінде осындай түсінік бар. Х-дан басталатын сөздерді айту қиын деген. Сондықтан олар х-ның бәрін г-ға ауыстырып, өздеріне сонда ереже жасап алған орфографиямыз. Қазақ жап-жақсы айта алады ондай дыбыстар. Харвард, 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 Харри. Несі қиын? Неге біз бұны орыс тіліне бейімдеуіміз керек? Неге біз сол орыс тілінің ықпалымен жүрген күйі жүре беруіміз керек? Кітаптың жауапты редакторы Назгүл әншіге ағылшын тілін үйренуге кеңес береді. Кітапқа оқырман сын айта алмайды, ол тек пікір айта алады. Және ол пікірдің өзінің пікірді жеткізу әдебі бар. Бізде сол қазір қоғамда жоқ болып кетті қазір. Мысалы кешегі Айқынның видеосында тілді құртып жатыр, шашал десе бас алады, оның қақсы жоқ олай айтуға. Белгілі рэпер Жан Ахмадиев Айқынның кәсіби аудармаға күлген видеосын көргенде ашуға булығыпты. Айқын ешқандай да филолог аудармашы емес. Негізі қазіргі таңда екі сөздің басын қоса алмайтын білімсіз әншілердің осындай дүниелерге араласқаны ашуландырады мені, қынжылтады. Иә, әншілер кейде дәрігер, кейде саясаткер болып шыға келеді. Мысалы, әнші Нұрлан Еспанов коронавирус жоқ, коронавирусты әлдегімдер қолдан жасап отыр, оған сенбеңіздер деп еді. Тура сөйтіп дезинфекция шашып жүргендерді соққыға жауып, қала үстімен ұшып жүрген тікұшақтарды автоматпен атыңдар деген спортшы Қуат Хамитов шартты түрде 6 айға сотталып та кетті. Яғни олардың кіріспейтін саласы аз. Соған қарамастан актер әрі сықақшы Алмат Сақатов өнер иесі ойын ашық айтқаны дұрыс дейді. Рухын көтеруіміз керек, оларды біз демеуіміз керек. Әзіз қақ адамдар әзіл айтып көңілдерін көтеруіміз керек. Әншілер ән айтып дегендей, өйткені біз сол арқылы өмір сүреміз, халық арқылы ақша табамыз, нан жейміз. Актер ойын еркін жеткізуге әркімнің құқығы бар деп санайды.
Жұлдыздардың өмірі, олардың ешкімге ашпаған сырын ашатын Жұлдыздар жарқырайдының толық шығарылымдарын мына жерден көре аласыздар. Еліміздің елеулі оқиғаларынан құлақдар болғыларыңыз келсе, Информбюро 31 арнасына жазылып, лайк басып, пікір білдіре аласыз.